Швеция полициясы Стокгольмдегі ланкестікке қатысты тағы бір адамды қамауға алды. Естеріңізде болса, кеше қаладағы орталық көшелердің бірінде жоғары жылдамдықпен жүйткіген жүк көлігі бір топ адамды қаққан. Оны тізгіндеген қаскөй ізін суытып үлгергенімен артынша полицейлердің қолына түскен. Жергілікті билік оқыс оқиғаны ланкестік әрекет деп атады. Соңғы мәлімет бойынша 4 адам қаза тауып, тағы 15-і жараланған. Жапа шеккендердің 9-ының жағдайы ауыр. Жүк көлігінің сыра қайнататын компанияға тиесілі екендігі анықталды. Полицейлердің хабарлауынша оны белгісіз біреулер ұрлап кеткен. Стокгольмнің өзінде және Швеция шекарасында қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Сондай-ақ көрші Норвегия мен Финляндия билігі де осындай қам қарекет жасап жатыр. Жүк көлігінің сауда орталығының қабырғасына қатты соғылған дауысын естідік. Артынша айнала көк түтінге көміліп, түк көрінбей кетті. Айғай жудан құлақ тұнып жұрт жан жаққа қаша бастады. Біреулер жараланғандарға көмек көрсетуге ұмтылып жатты.